Түркістанда бизнеске арналған үкімет бірыңғай сервисі іске қосылды. Бұл сервисті пайдалану арқылы әрбір кәсіпкер өз бизнесін дамыту, құзыреттермен қаржыландыруды артыру мәселелері бойынша ауқымды қызметтер алады. Ал кәсіпке байланысты түрлі қиындықтар туған жағдайда кәсіп иелеріне аталған сервис қаншалықты сенімді болмақ? Алдағы бейнематериалға назар салайық. Бизнеске арналған үкімет сервисінің негізгі бағыттары қаржыландыру, өткізу, мемлекеттік қызметтер, құқықтық сүйемелдеу және құзыреттер. Қазіргі уақытта облыс аумағындағы 142 мыңға жуық шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері жұмыс істейді. Бұл республика бойынша Алматы қаласынан кейінгі екінші орын болып саналады. Түркістан облысының әкімдігі жеке кәсіпкерлік субъектілер үшін қаржыландырудың қолжетімділігін арттыру бойынша тұрақты негізде жұмыстар жүргізуде. Қазір мысалы осы жерде 25 қызметтің түрі бар. Ол біріншіден, мынау біздің бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасының аясындағы 8 қызмет түрі толығымен осында алуға болады. Сонымен қатар атап өткен монополистер мен мемлекеттік органдардың қызметтері. Және де ең басты мәселе финанс қаржылық институттардың барлығы осында орнастырылған. Бұл бірінші кезекте қарапайым заттар экономикасы бағдарламасының осында сүйемелденуіне көмек береді. Яғни кәсіпкер келіп, осы жерде өзінің бизнес идеясымен келеді, және де барлық бизнес планы, бизнес жоспары барлығы жазылып, және де осы мемлекеттік бағдарламаға қатысып, арнайы төмендетілген пайызбен кредит алуға мүмкіндігі пайда болады. Жалпы әр ауданда бізде атамекеннің кәсіпкерлік қызмет көрсету орталықтары бар әр ауданда. Ол да осы форматта жасақталған. Соның базасында осы ары қарай әр ауданда жалғасатын болады. Бизнеске арналған үкімет форматында. 2020 жылдың соңына дейін бизнестің жол картасы 2025 және еңбек бағдарламалары, оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығы және ырыс микро қаржы ұйымы өңірлік қаржы институттары арқылы аграрлы өнеркәсіптік кешенді дамыту бағдарламалары мен көктемгі егіс жұмыстарын жүргізу үшін шағын және орта бизнесті қолдауға 84 миллиард теңгеге жуық қаражат бағытталуда. Аталмыш шаралар нәтижесінде 50 мыңға жуық кәсіп қаржылық қолдауға ие болады деп күтілуде. Жалпы біздің кәсіпкерлеріміз өте белсенді, барлық мемлекеттік бағдарламаларға қатысуда. Өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстыратын болсақ, шағын орта кәсіпкерліктердің шығарған тауар көлемі осы жылдың тиісті кезеңімен салыстырсақ 25%-ға өсіп отыр. Ол жерде жұмыс жасайтын адамдардың бәрі 5%. Республика бойынша екінші орында, шығарылған тауарлардың көлемі бойынша бірінші орында Түркістан облысы орын алып отыр. Өз кезегінде шағын орта кәсіпкерлікті дамыту облыс басшылығының тікелей қадағалауында біз барлық жағдайды кәсіпкерлерге жасаудамыз. Инвестициялық климаттың ахуалын жақсарту бойынша күнделікті жұмыс жүргізілуде. Сонымен қатар жылдың соңына дейін барлық мемлекеттік бағдарламалардың есебінен 84 миллиард теңге шағын орта кәсіпкерлік қолдауға жұмсалады. Сондай ақ кәсіп иелеріне рұқсат беру құжаттары мен техникалық шарттарды алу мәселелері бойынша Түркістан кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығының қызметкерлері кеңес беретін болады. Мен кәсіпкермін Түркістан қаласында. Осы жерде крестьянское хозяйство Абдулла деген бар. Мал шаруашылығымен айналысамыз, егін шаруашылығымен айналысамыз. Соның ауыл шаруашылығынан несие аламыз осы жерден. Соның барлығына үлкен көмек. Біз құжаттар жинаймыз, ең бастысы құжаттар берді. Қазіргі таңда бұл орталықтың ашылғанына үлкен халыққа көмек болды. Себебі алдын біз құжаттарды біртіндеп әр мекемеге барып жинап жүретінбіз. Ол кісілер барасыз, дұрыс емес дейді, қайтамыз қайтадан. Қазір бұл мекемеге келеміз, құжаттарды өздері дайындап береді біріншіден. Барлық жаңағыдай ЕГОВ-тан да алып береді, соңынан да құжаттардың барлығын реттеп дайындап береді осы жерде. Кредит алатын болсаңыз да, мысал үшін, банктерге құжатыңызды 80% дайындап береді. Сөйтеді дағы банкке барасыз, уже сіздің құжатыңыз дайын. Банкке барасыз, заявка тапсырып кете бересіз. Жалпы халыққа тиімді. Әйгерім Орынбасар, Нұржан Мамай, Бағдат Төреған, Айға қоғамдық телеарнасы.